Король болған ғой. Король болады, корольдің төрт қызы бар екен. Төрт қыз ғой енді. Соны бір күні жаңбыр жауады, жаңбыр жауған соң бір охотниктер келеді да айтады: «Ей, ағатай, көкетай, үйге қондыр енді, бір қонып шығайық», – дейді. Төрт жігіт келеді ғой, төрт жігіт келген соң екі комнатты босатып береді былай. Секе, тұра тұршы. Екі жігіт босатып береді да, мына екі жаңағы охотник мында жатыр. Жәке. Мына екі жігіт мында жатады. Содан кейін бұлардың үстіне не қояды? Құлпы қояды. Әй, төртеуіне құлпы қояйыншы, әке, дейді. Құлпыға да сенбейді де, соны бір төрт бір овчарка қояды. Жатсын деп. Соны жатып ұйықтап қалады. Бәрі ұйықтап қалады ғой, әке, отбой вооруженный сил Казахстанда. Міне. Бір рет итерме. В порядке раздачи ғой все. Тұрса? Үш, төрт, төрт. Зыпылдама, шарқан. Не істеп отыр мынау? Постоянно. Ертеңгісін тұрады ғой король. Соны ойлайды, көрейінші десе, кешеңгісін төрт ит бір жерде жатыр дейді. Мына екеуі екеуімен жатыр дейді. Екі жігіт екі қызбен. Иә, мына екеуі екеуімен жатыр дейді. Екі жігіт екі қызбен. Иә, төрт құлпы мына жақта жатыр дейді. Міне, қандай күшті фокус.